Хей, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Макол. Короче, бүгін біз дейтін такси бос ойнайтын боламыз. Кеттік. Короче, такси боста ойнайтын боламыз. Так, бізде дейтін адамдарымыз. Екі адам бар ма? Достар, короче, біріншіден сразу не істеп алайық. Короче, көтеріп левелін. 12 мың 4 мың қалды. Короче, кеттік, таксовать етіп жүре тұрайық. Так. Кімге мен бевін беріп қойғам? Мынаған беріп қойғам ба? Так, мынаған скилл керек дейді. Скилл, так. 50 мың ба не? О, достар, новый не ашылыпты. Мынаны беріп қойсайық. Так. Мынаны ашсақ болмайды да. Так. Так, достар, таксовать етіп жүре берейік. Сосын ақша жиналған кезде, короче, дамытамыз ғой. Көрсететін боламын, короче, ақша жиналған кезде. Достар, короче, міне не қылып алдық? 60 мың жинадық, мына жақтан айналдырық, төртеу жинап қалыпты ғой, бар екен ғой ақша. Короче, айналдырамыз. Бір көлік түсіп кетсе екен. Көлік, давай. Достар, міне 60 мың жинап алатынбыз еще. Давай, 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 Порш, Порш, Порш. Е, Порш, достар, Порш, Порш. Даладан Порш келген ғой. Е, мынау 50 мың қайдан келді? Порш, еще 50 мың, достар. 112 мың болып кетті ғой, 50 мың қайдан келді? Айналдыра алмай қалдым неге? Жарайды, Порш пен 50 мың жетеді бізге. Ебать! Достар. Ё, потолок. 50 мың, жаңағы 50 мың не қабарымыз? 60 мың қалған. Сухой ғана, сухой 60 мың. Ол, мынаған BMW беріп қоямыз. Но пока жүре тұрады. Так, скиллін көтеріп, тағы скиллін көтерсек болды мынауды. Мынаның ақшасын көтеріп қояйық. Мынаны да опытын көтеріп қояйық, достар. 26 минут анау. Бірақ одан не бар екен ғой. Достар, онда, короче, біз таксовать етіп жүре тұрайық, сосын андай мынау 26 минут біткен соң келемін. Достар, короче, 11 600 жинадық. А, ойбай, 81 600 жинадық. И потом мынау не 26 минут болды. Короче, енді мынаны қайт не істеп жатырмын? Сөйтсем, достар, мынаны бере алмаймын әлі. Білмеймін не екен. Бере алмай жүрмін. Сондықтан мен, короче, мынаны апгрейд жасауға тура келеді. Так. Уже менде 30 мың қапты. Так. Жетіп бере салайық. Одан кейін 76 мың болды. 76 мыңға жинаймыз. Так. Біз мыналар болды ма екен? О, тағы да біреу қосылды, достар. Көрдіңіздер ғой, осылай осылай қосылып, қосылып көтеріледі, короче. Достар, короче, сосын мынаның машинасын тюнингтайын деп шештім. Сосын қазір тюнингтаймын. Сосын барып келесі бөлімге қалдырамын ба, или так. Біз пока жүре беруіміз керек. Таксовать етіп. Достар, қысқа да нұсқа болуы мүмкін бұл видео. Өйткені примерно бір 7 ма, 8 ба минут болса ренжімеңдер енді. Сосын достар, қандай ойын түсірейін? Комментарий жазып тастаңдар, толтырып. Вообще комментарий жазбайсыңдар ғой сендер, білемін ғой мен. Бір аз комментарий, максимум 3-4 комментарий сондай. Қанша адам көреді, соны бүкіл бір 5-5 комментарий жазып кетіңдерші, хотя 5 болмаса да бір адам қарай ма, сосын соны комментарий жазыңдар. Сосын ФФ-дан да мен видео түсірген болатынмын, көріп кеттіңдер. Достар, короче, аяқта 7-2-ні көрдім. 7-2. Қазір соны алып кететін боламын. Мен просто такси етіп жүре тұрамын. Өйткені, короче, видео қысқа болып қала ма деп тұрмын да. Такси осы ұнайды барлығына. Сондықтан мен түсіргім келеді көп. Сондықтан, короче, түсірем. 7-2-ні алып кетпесе екен ол. Көргем жоқ соғысқа ма? Білейін, менікі болса екен 7-2. Жаңа көріп жүріп бара жатқан кезде көріп қалдым. Ол 7-2 тұр, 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 тұр. Болды, тұр, сонда менікі 7-2. Алып кетті ма, өліп қалдым ау. Генеральный директор. Достар, уже біздің неге көлікке генеральный директорлар отыратын болыпты. Сосын звезда дегендер отыратын болыпты. Өйткені жаңа, короче, бір рэперлер сияқты бір киініп алған да. Соны мінгізіп алсам, звезда, рэпер, звезда дегендер отыратын болыпты, короче. Уже біз дейтін неше бөлім? 5 бөлім дей ма? Түсіріп тастадық негізі. Сонда осы шығып тұр ғой, ема. Даму не деген оңай ма жақта? Өйткені андай барабан қойып қойған ғой. Барабанмен вообще тез ғой. Бірақ анау Хэллоуин сияқты кәмпитпен емес. Бірақ сонда да осындай сондай қылып шықса екен. Хэллоуин тағы да. Топ Хэллоуин болды ғой сол. Топ обнова болды ғой сол. Неге такси ұстап Хэллоуин. Уже достар 7 минут болып қалды. Міне осыны видеоны аяқтауға да болады негізі. Бірақ сендер көп көретін шығарсыңдар деп ойлаймын. Келесі лайкты, ой, келесі бөлім бір 20 лайк кім жинап тастай алады? 20 лайктан соң келесі бөлім шығарайын ба, әлде комментарий жазып кетіңдер, короче. Лайк басыңдар, бірақ 9000 уже 23000. Мына біздің Porsche ғой, қақып кеткен бола кетті мына Porsche-ны. Қасқа кетті ау. Так, мынаны да көтеріп жіберейік, уровень. Так, мынаны да уровень көтеріп жіберейік. Давай бір. О! Мына не скилл, мына не мынандай болып тұр. Скилл деп тұр ғой. Или навик көтеру керек па? Болды онда. Мына не қылып қойыңыз. Болды. Достар. И потом мынаны, короче, мынаны. Ой, енді мынаны бере алатын болдық. Бәсе скилл навик көтеру керек қой. Навик көтеремін да, короче, мынаны неге беріп тастаймын? Ана беріп тастаймын, болды. Достар, короче, анау толсынға келем. Достар, міне навикті көтереді екенсің ғой. Мынау сынып қапты машинасы. Короче, мен өзім мынаны берейін деп тұрмын осы машинаны. Өзім мынау ақ машина айдайтын боламын. Оны күту керек қойшы. Достар, короче, мынаны мен беріп қойдым. И потом мынаны беремін. Мынаны тағы да достар, мынаны навигін көтеріп жіберейік. Оны анда күту керек қой оны. Достар, мына жақта деген обнова, мынандай жол ашқан, прикинь. Мынандай жол ашыпты. Короче, мына қараңдар. Былайынан жүріп келесіңдер, мына жақтан былайынан кіріп өтесің. Мына қараңдар, е, мынау потолок емес па, достар? Мына қарасаңдаршы. Ё, менің машинам өтіп бара жатыр. Машинам дегенде жұмысшым. Мынаны қарасаңдаршы. Қадалатын жер қайсысы екен? До конца барам әлде? Таулардың астымен кетіп бара жатыр қой. Е, мына жақтан бір шыққанымызға кетті. Ұшып бара жатқан, қараңдар. Мына жақты білемін мен. Айналып барып, ана жақтан бір шыққанымызға кетті. Достар, короче, не? Бау не? Так. Тағы керек па, не? Опыт керек шығар. Достар, короче, міне, толды. Міне, осындай қылып істеп қойдық. Міне, мынау минутына 749 табады Нина деген. Мынау 1117 табады Лео. Мынау 400 табады Жером деген ба, аты қандай? Мынау 122, міне, 122 табады доставка клиента. Мынау, мынау, мынау. Достар, короче, осымен бітті анау кім, жасыл БМВ. Достар, біз енді осы көлікпен таксовать ететін боламыз дальше. Осы мына көлікпен. Короче, келесі бөлім 5 лайк, давай, 5 или 10 лайк, короче. Комментарий толтырсаңыз, қандай ойын түсірейін. Бәріне давайте.